Узган ел шушы қырларда бұл вақытта язғы шәшуіне башлауаңына болсалар, бұйыл тәмамлы олдында тұралар. Мұндай құры келген құяшлы языны қатырләмемізді де егіншілер. Бүгін аларының ең зұр тілегі яңғыр, чүнкі отыртқан иген шытып шығарға тиеш. Бұл тілеклерін егіншілер Рүстем Миңніханов білен ұшырашуда да әйтті. Яңғыр керек. Яңғыр керек, да. Мені президент келгенштен яңғырдан келгенді күтеміз әрісіз. Да, да. Татарстан рейсі гигант хұжалығы басуларында үш барышын қорады. Районның язғы шәші бойынша көрсеткішлері білен танышты. Аңа бұйыл шәшіле тұрған яңа ұрлық сортларында көрсеттілер. Үш жыратында Рүстем Миңніханов ауыл қызметшенлеріне нәтижелі ішлері үшін рәхмет әйтті. Бик зор рәхмет, бик қаты болушасыз. Район развивается. Хорошая перспектива, очень перспективный район. Район жетекшісі Фаил Камаев әйтуінше, бүгін мұнда басуларының 70% шешілген, қожалықларға техника жете. Міне бұл қырға 400 гектар жерде кукуруз отырталар. Тәжірибелі механизатор Рафис Шарифжанов 12 сағат ішлейбіздей. Жер көптен әзірінді ол, кукуруз шешеміз. 6-дан 6-ға. Оша-боша ерамайында сейфат болсан әдірек. Бұйылғыр шекілі ұстойшыва, құры, бүтін жерде жер кебі бітіп, шешкен йылдар менің историяда жоқ. Күшті яңғырлар, яхшы өнелер болса, яхшы базмарышлар болса, оңыш болыр деп күтәбіз енді. Тукай районында мұңаршы қолланылмаған 6000 ярым гектар сүрілік жері болса, бұйыл олары да шешілген. Ауыл хұжалығы министр Марат Жаббаров районның егіншілік бойыншағына түгіл, тірлікшіліктегі оңышларын да белгілеп өтті. Район у нас по рейтингу эффективности на первом месте. Да, здесь, конечно, у нас находится крупная промышленность, свиноводство. Рүстем Миңніханов районда юллар сауыл турында да сұрашты. Уақытында ремонтларға керек дейді ол. Үзара салым программасы бойынша грунт юлларына уақыташ салғаннар. Район ішін ғана түгіл, республика дәрежесіндегі зур проект М-12 трассасы. Ел ақырына М-12 бола. Платная дорога Казань-Москва. Где-то 6,5 часов, 6 часов. И без светофоров, без ничего. Районда газлаштыру, су кертү мәсьәләләре турында сүз барды. Республика программасы буенча 200 балага исәпләнгән бакча төзелгән. Аның өчен Рүстем Миңнехановка рәхмәт әйттеләр. Калган эшләрне исәнлектә барыгызга да рәхмәт. Тек шансызгә, ныкурыгә, еллар уңышлы булсын, тыныч булсын. Татарстанның ауыл хужалығы министрі мәғлүмәті бойынша республикада язғы қыр ішләрі тәмамланып келе. Тәтіш, Буа, Зей, Мүслим, Олабуға районларында бүгін 85%-тан артық қырлар шешілген. Механизаторлар янынан Рүстем Миңніханов яңа бистәге юл тұтты. Мұнда аңа Шаңғы биатлон комплексын көрсәттілер. Мұннан ерак түгіл республика бюджеті хисабына ял парка түзілген. Хәзір күлләрі де бар. Труба зарядка идет, называется система Есенева. Оттуда сброс воды. Какой примерно? Здесь где-то глубина 3-4 метра есть. Парк территориясында яңа бистәнең мәдәният йорты урнашқан. Ремонттан соң ашылған бинаны Рүстем Миңніханов қарады. Аның қоршындағы Ғабдулла Тоқай һәйкәленә шешек салды. Татарстан рейсі Бейік Отан соғышы құрбанлары істелігіне қойылған Дон мемориалына да шешеклер алып келді. Хәйкәл янында ветераннар білен ұшырашты. Хәммәсі білен құл беріп күрішті, хәлләрін сұрашты. Соғыш ветераны Шәукәт Әхмәт Нәжиповқа 97 еш. Ол Чехословакияны Прагана фашистлардан азат етуде қатнашқан. Неше еште? Әкіріңі бәрінгілер отырты біреңгір, сәдіңгі шешігі ол. Жоқ, оны басуынан барасын, мен әдім отырсын екеп. Бұл яғы барағандан ерек, тірірек. Яқын ашап келуші, жиңі күні тұғыны шымай күні бүтін ветеранларына, тіл ветеранларын, соғыш ветеранларын, әр баршасында, әр баршасында да шаттық болсын, қойға қасырат бермәсін, барсына да исәнік, именнік, яқшы тұрмашты дейм. Рүстем Миңніханов білі ұшырашуға қызмет ветеранлары Мәжит Хабибулин білен оның қотыны Халиме апада келген еді. Рүстем Миңніханов оларының 9-шы май яқынлашып келуші жиңу күні білен тәбірек етті. Нұқлы сәлеметлік тіледі. Тукай районынан Фейрузе Мәжитова, Алмаз Зиядинов, Яңағы Сыр каналы.